Жамбыл облысында заңсыз балық аулау дерегі тыйылмай тұр. Өңірде бір тәулік ішінде осындай 5 дерек тіркелді. Карантин кезінде саятшылық құрып, аңға шыққандар да бар. Уылдырық жедел алдын алу шарасы кезінде Қаратау қаласы мен Өрнек ауылының 4 тұрғыны ұсталды. Олар Аса өзенінің бойында заңсыз балық аулаған. Ал 39 жастағы Аса ауылының тұрғыны саятшылық құрып, аңға шыққан жерінен қолға түсті. Қазір заңға бағынбағандар жауапқа тартылып, әкімшілік хаттама толтырылды. Бұлардың қатарында Мойынқұм ауданында тыйым салынған ауды пайдаланған адам да бар. Одан 100 келіге жуық балық тәркіленіп, қылмыстық іс қозғалды. Жедел профилактикалық шарасы өткізілу кезеңінде 78 әкімшілік хаттама толтырылып, бір қылмыстық іс қозғалған. 805 мың көлемінде айыппұл салынып, 250 мың көлемінде айыппұл өндірілді.